Басты ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Студияда Жансая Қожахмет, армысыздар. Бүгін елімізде жалпыұлттық аза тұту күні. Кеше таңғы уақытта Алматы маңында ұшақ апатынан адамдардың қаза болуына байланысты ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев 28 желтоқсанды қаралы күн деп жариялады. Барлық мемлекеттік мекемелерде тулар төмен түсірілді. Мерекелік кештер мен ойын-сауық бағдарламалары кейінге шегерілді. Айта кеткен жөн, кеше таңғы уақытта Алматыдан елордаға бағыт алған ұшақ радардан жоғалып кеткен болатын. Кейін 95 жолаушысы мен 5 экипаж мүшесі бар ұшақтың апатқа ұшырағаны белгілі болды. Оқиғаның жай-жапсарын анықтау үшін әуе техникасы құлаған аумаққа арнайы комиссия барды. Елордалықтар әуе апатынан қаза тапқан азаматтарды еске алды. Қабырғасы қайысқан жұрт бас қаладағы жағалау маңына жиылды. Жалпыұлттық аза тұту күнінде олар гүл шоқтарын әкеліп, құрбандардың рухына тағзым етті. Көпшілік көз жастарына да ерік берді. Еске алу орнына бүгін кешкі сағат 9-ға дейін баруға болады. Бұл бүкіл қазақ елінің қабырғасын қайыстырды. Біздің де жанымызға ауыр тиді, батты. Кеше барынша әйтеуір қазақ елі сол Алматы қаласының маңындағы ауылдар асарлатып әйтеуір волонтерлер бар, тамағын тасып, басқасын тасып жүгіріп жатты. Одан кейін қанша адам жаңа ауруханаға барып, қан тапсырып жатқан кезекпен тұрғанын көрдік. Ол шыны керек қазақ елінің бірлігін осындайдағы жанашылығын көрсетеді. Біз енді елордада болсақ та, кеше ол жаққа бара алмасақ та, бірақ барымызша ақпараттармен бөлісіп, қай жерге бару керек, қай жерге қан тапсыру керек. Елордамызда да қан тапсыруға болады екен, оның мекен жайын біліп, оны да хабарлап жазып отырдық. Енді бүгін жалпыұлттық аза тұту күні деп кеше президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев жариялады. Бүгін енді көк туымыз төменге түсіріліп жатыр. Бұл бүкіл қазақ елі үшін, Қазақстан үшін трагедия, сондықтан біз де бей жай қарап отыра алмадық. Ақтау қаласындағы барлық мәдени ошақтың есігі жабық тұр. Мемлекеттік тулар төмен түсірілген. Нұрмұхан Жантөрин атындағы музыкалық драма театрында спектакльдер болмайды. Сондай-ақ билеттері бірнеше күн бұрын сатылып кеткен Мұрат Өскінбаев атындағы облыстық филармония ұжымының концерті де кейінге шегерілді. Ән кеші бүгін кешке жоспарланған болатын, алайда бүкіл қазақ елінің қабырғасын қайыстырған апатқа әншілер де қайғырып, эстрада симфониялық оркестрдің концерті басқа күнге ауыстырылды. Кешегі ұшақтың апатына байланысты бүкіл ел болып бірге қайғырып атырмыз. Әншілеріміз бірге қайғырып, бүгінгі сол күнге бірге ортақтасып, бүгін концертті біз болдырмай етенге ауыстырып, оныңды әйтеуір біз қуанышымыз, бұна халық сол жағдайды шын көңілімен түсініп, бәрі де сонда біз телефон арқылы, онлайн арқылы бәрімен хабарластық. Олар ешқайсысы бәрі бірге қайғысына ортаға келін білдіріп, көңілін білдіріп, ешкім қарсы болған жоқ. 28-29 желтоқсан күндері концерт. Біз енді сол 29 күні бір күнде екі рет қоятын болдық концертімізді. БКР әуе компаниясы билет сатып алған жолаушылардың ақшасын 10 қаңтарға дейін қайтарып береді. Бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрінің орынбасары Берік Қамалиев айтты. Қазір БКР-дің жұмысы уақытша тоқтатылған. Осы компаниядан ұшақ билеттерін сатып алғандарға басқа әуе компаниялары қызмет көрсетеді. Қосымша рейстер қосылған. Одан бөлек жолаушылар пойыздермен де қатынай алады. БКР әуе компаниясынан 10 қаңтарға дейін билет алып қойған жолаушылар басқа әуе компанияларының қызметіне жүгіне алады. Немесе оларға ақшалары толықтай қайтарылады. Ал басқа әуе компаниялары билет бағасын қымбаттатпайды. Ал Алматы түбінде құлаған Фоккер 100 ұшағының қара жәшігі Мәскеуге жіберілмек. Мемлекетаралық авиациялық комитет қызметкерлері апаттың жай-жапсарын анықтауға көмектеседі.
ориентировочно завтра инспектор... Әуе апаттарын зерттеу басқармасының инспекторы құлаған ұшақтың қара жәшігін Мәскеуге ертең алып кетеді. Олар 10-шы қаңтарға дейін алдын ала болжам жасау керек. Осындай талап қойып отырмыз. Ұшақ апатынан қаза тапқан бір адамның денесі бүгін таңертең Елордаға келінді. Түстен кейін тағы бір кісінің мәйіті жеткізіледі деп күтілуде. Ал қатты зардап шегіп жансақтау бөліміне түскендер жалпы палатаға ауыстырылған. Мұны орталық штабтағылар айтты. Қорған Төреғожа толығырақ тарқатсын. Апаттан ажал құшқан бір адамның мәйіті бүгін таңертең Алматыдан Елордаға жеткізілді. Нұрсұлтан уақыты бойынша таңғы сағат 8-де Air Astana әуе компаниясының 951 ұшағымен Елордамызға кешегі ұшақ апатынан қаза болған бір әйел адамның мүрдесі жеткізілді және түстен кейін тағы бір азаматшаның мәйіті жеткізіледі деп күтілуде. Елорданың әуе жайындағы орталық штаб тәулік бойы жұмыс істеп жатыр. Апаттан көз жұмғандар мен зардап шеккендердің жақындарына жалпы саны 100 шақты адам көмек көрсетуді. Кешегі әуе көлігінде болған адамдардың жақындарынан ұзынырғасы 31 азамат осы кезге дейін бас қаладан Алматыға жеткізілген. Оның 18-і бүгін таңғы сағат 5-тің шамасында Air Astana-ның ұшағымен ұшып кетіпті. Орталық штабтағылар айтады, кешегі апаттан қатты зардап шегіп, жансақтау бөліміне түскен 9 адамның жағдайы ауыр тұрақты боп, оның барлығы бүгін жалпы палатаға ауыстырылған. Ал қайғылы оқиғадан аман қалған жолаушылардың ішінде бір адам Алматыдан Елордаға келіпті, бірақ ұшақпен емес, пойызбен. Енді өзгелерінің қашан жеткізілетіні әзірге беймәлім. Қорған Төреғожа, Нұрғали Мамырбаев, хабар 24. Алматыда болған ұшақ апатынан соң Қостанай облыстық төтенше жағдайлар департаментінде шұғыл штаб құрылды. Оның құрамына дағдарыс орталығының мамандары мен психологтар енген. Соңғы тәулік ішінде штабқа 18 қоңырау шалынған. Көбі апатта қаза тапқандардың, зардап шеккендердің арасында туыс туғандары, жақын таныстары бар жоғын білуге асыққан. Өкінішке орай қайғылы оқиғадан Қостанай облысының Жангелдин ауданындағы үлкен бір әулет қара жамылды. Қызбел ауылының тумасы Абай Нұрбеков осы ұшаққа 4 баласымен әйелімен бірге отырған. Апат кезінде отағасы қаза тапты. Балалар мен жұбайы ауыр жараланып, ауруханаға жеткізілген. Орны толмас қасіретке душар болған марқұмның ағайын бауырларының тез арада Алматыға жетуіне штаб мамандары барынша көмек қолдады. Біз Нұрсұлтан әуежайындағы штаббен хабарласып, Алматыға дейінгі билет мәселесін шештік. Барған тұста да көмек қолдау көрсету жағын қарастырып қойдық. Балалардың қай ауруханада қандай жағдайда екендігін анықтап біліп отырдық. Жол бойында Абайдың бауыры Әділханмен үнемі байланыста болдық. Алматыдағы әуе апатына кеп соқтырған оқиғаның хронологиясы қалпына келтіріледі. Ішкі істер министрлігі қайғылы рейстің себебін анықтап жатыр. Ең әуелі авиациялық қызметтер мен мамандардың жауабы тексеріледі. Әуе кемесінен өздігінен жазғыш құралдар мен борт журнал алынды. Бұл іске халықаралық авиация комитеті мен ұшақты дайындаушы зауыттың өкілдері де қатысуы тиіс. Еске салайық, кеше мемлекет басшысы Алматы облысы Гүлдала ауылының аумағында болған апатқа байланысты қылмыстық іс қозғап, мән-жайды жан-жақты тексеруді тапсырған болатын. Осыған байланысты ішкі істер министрі оқиғаның себептері сапалы әрі объективті түрде тексеріледі. Барлық құжаттар, аудио және бейне жазбалар зерттеледі. Ал әуе кемесінің жай-күйіне сараптама тағайындалды деп жауап берді. Air Astana компаниясы Нұрсұлтан қаласынан Алматыға бүгін таңертең 2 қосымша рейс жөнелтті. Ұшақтар Алматы халықаралық әуежайына таңғы сағат 7-де қонды. Бұл рейспен кеше Алматы маңында құлаған
Фоккер 100 ұшағының ішінде болған жолаушылардың туған туыстары мен жақындары ұшып келді. Арнайы рейспен Алматыға адамдар тегін жеткізілді. Олардың арасында психолог маманы да бар. Бұл жолаушылардың дені кешегі апаттан аман қалған туған туыстарын өз көздерімен көріп қауышуға келсе, енді бірі өкінішке қарай сол апатта қаза тапқан жақындарының мәйітін танып білу үшін арнайы келіп отыр. Ал ұшақ апатынан қаза тапқан жолаушыларды еске алу үшін Алматы әуежайына қала тұрғындары гүл шоқтарын әкеліп қойып жатыр. Адамдардың өмірін жалмаған ұшақ апаты оралдықтардың да қабырғасын қайыстырды. Бұл күні өңірдегі барлық мекемелерде мемлекеттік тулар төмен түсірілді. Ал студент жастар қаланың бас алаңына жиналып, апат кезінде қаза болғандарды бір минут үнсіздікпен еске алды. Қайғыны бөліссе азаяды. Қапияда ажал құшқан бауырларды еске алуды парыз деп білеміз. Біреуге ана, біреуге әке болған талай адамды арамыздан жұлып кеткені арқамызға аяздай батат дейді. Аза тұту күні алаңға гүл шоқтарын қойған оралдықтар. Батыс Қазақстан облысы жастарының атынан осы Қазақстанда болған қайғылы оқиғаға жастарының атынан қайғыра көңіл айтқымыз келеді. Және де ауыр халге ұшырағандарға жазылып кетсін деген тілек айтамыз. Аза тұту күні болғандықтан кешегі бауырластарымыз, қандастарымыз мына ұшақ апатынан қайтыс болған, ауыр халде жатқан қандастарымызға, отандастарымызға өзіміздің көңілімізді айтып, барлығымыз бірге екенімізді білдіргіміз келеді. Әрқашан да елбасына күн туғанда өзіміздің бірге екенімізді, қолдайтынымызды әрқашан білдіргіміз келеді. Скатауи компаниясы қайғылы оқиғаға байланысты БКР жолаушыларын 28-і мен 31-ші желтоқсан аралығында тегін тасымалдайды. Алайда жеңілдікті пайдалану үшін қабылдау өткізу акциясы мен ұшақта бос орын болуы тиіс. Жаңа жылдық мереке күндері әуе компаниясы басты бағыттар бойынша жолаушы санын 30%-ке арттырды. Толық ақпаратты БГР тұтынушылары компания өкілдерінен біле алады. Қазақ Эйр әуе компаниясы да еліміз бойынша ұшуға тыйым салынған БКР жолаушыларын тасымалдауға ниет білдірді. Компания таратқан мәлімет бойынша Алматыда болған қайғылы жағдайға байланысты осындай шешім қабылданды. Яғни төтенше жағдайға тап болған БКР-дің рейстерін отандық басқа да әуе компаниялары орындайды. Бұл ретте ұшақта бос орындар табылып, сатып алынған билет құны Қазақ Эйр белгілеген тарифтен аспайтын болса, жолаушылар тегін тасымалданады. Жалпыұлттық аза тұту күніне байланысты Қазақстанның өзге мемлекеттердегі елшіліктерінде де ту төмен түсірілді. Дипломатиялық өкілдіктер қайғымызға ортақтасып, көңіл айтып келгендерді қабылдауда. Елшілікке келіп, жұбату айтып жатқан шетелдіктердің қарасы көп. Тамырлас Түркия Республикасында білім алып жатқан қазақ жастары азалы жұртымыздың қайғысына ортақтасты. Анкара қаласының ең үлкен орталық мешітінде апат құрбандарының рухтарына арнап Құран бағышталды. Қаралы еліміздің қабырғасын қайыстырған төтенше апатқа арналған жиынға түрік бауырларымызда қатысып халқымызға көңіл айтты. Апат құрбандарын еске алып гүл шоқтары қойылды. Жастар енді мұндай апат қайталанбасын деген тілектерін жеткізді. Сондай-ақ еліміздегі жалпыұлттық аза тұту күніне байланысты Түркиядағы Қазақстан елшілігінде мемлекеттік ту төмен түсірілді. Біз Анкарада білім алып жүрген жастар ұйымдасып, өзіміздің қайғыға байланысты көңілімізді айтайық, жараларға шипа тілейік, жалпы қазақ елімен бірге екендігімізді жырақта жүрсек те біздің жүрегіміз еліміз қазағымызды соғатынын білдірейік деп бас қостық. Өкінішке орай жаңа жылдың қарсаңында болған жағдай барлық отбасына да ауыр тиді деп ойлаймын. Енді бұндай төтенше жағдайлар, апаттар орын алмасын, жаңа жыл жақсылығымен келсін, мұндай қиындықтар, ауыртпалықтар ескі жылмен кетсін деп тілек айтамыз. Алматыда болған оқиға қазақ халқының ғана емес, барша әлемнің қабырғасын қайыстырды.
еліміздегі жағдай халықаралық бақ өкілдерінің жіті назарында. BBC, CNN сияқты халықаралық агенттіктер апатқа байланысты шұғыл хабар таратты. Қазақстандық ұшақ апаты жайлы ақпар британдық BBC агенттігінің Азия жаңалықтары бөлімінде пайда болды. Ең көп қаралып оқылатын британдық сайт Guardian сайтында да қайғылы оқиға жайлы мәлімет жария етіліп, тиісті графика келтірілген. Ал CNN халықаралық телеарнасы әуе апатын шұғыл ақпарат ретінде беріп, тікелей эфирде телеарна өкілі авиация саласындағы сарапшының сөздерін жеткізді. Авиация саласындағы сарапшы Джеффри Томпсонның айтуынша, Фоккер ұшақтарды жасап шығаруда оның құрылымының тұтастығына ерекше мән берген. Соның арқасында әуе кемесі ұсақ бөлшектерге бөлініп кетпеген. Ол ұшақ фюзеляжының беріктігі, сондай-ақ өрттің болмауы нәтижесінде көп кісі аман қалғанын айтады. Украинаның факты сайтында да Қазақстандағы әуе апаты жайлы жазылған. Онда Украинаның сыртқы істер министрінің көңіл айту сөздері келтірілген. Қазақстандағы ұшақ апатында көп адамның қаза тапқаны жайлы естіп, қабырғам қайысып отыр. Марқұмдардың отбасына көңіл айтам. Жарақат алғандарға тез сауығып кетуіне тілектеспін. Ресейдің Регнум ақпараттық агенттігі әрі интернет басылымы да еліміздегі жағдайды жіті назарында ұстап отыр. Агенттік тілшілері Алматыдағы қайғылы оқиғаға қатысты трансляция жүргізіп, сағат сайын ақпаратты жаңартып отыр. Жұлдыз Атагелдиева, Гүлнар Жандагулова, хабар 24. Ұшақ апатынан зардап шеккен 6 адам Алматы көпсалалы клиникалық ауруханасына жеткізілген болатын. Олардың қазіргі жағдай жөнінде дәл қазір арнайы брифинг өтуде. Әріптесіміз Гүлжан Айнабекова сол жерден бізбен тікелей байланысқа шығып тұр. Гүлжан, сонымен зардап шеккендердің қазір денсаулығы қалай? Дәл қазір Алматы көпсалалы клиникалық ауруханасында брифинг өтуде. Кешегі болған ұшақ апатына бұл жерге 6 зардап шеккен азамат жеткізілген болатын. Олардың біреуі жағдайының жақсы болуына байланысты ауруханаға жатқызылмаған. Ал екі азамат дәл қазір жансақтау бөлімінде. Олар күні-түні білікті дәрігерлердің бақылауында. Сондай-ақ дәрігерлердің айтуынша олардың жағдайы бір қалыпты. Қалған 3 зардап шеккен азамат аурухананың бөлімшелеріне орналастырылған. Айта кетейік, солардың қатарында апат болған күні әлеуметтік желілерде тараған видеода, бейнежазбада көрсетілген кішкентай сәбидің ата-анасы дәл осы ауруханада емделіп жатыр. Осы брифингке дейін біз сол сәбидің әкесімен тілдесіп, жағдайын сұрап қайтқан болатынбыз, өзіне сөз берейік. Кеше сол самолет отырғаннан кейін қозғаларда жаңағы сәл қозғалдықта, сосын ішінде андай тербеліп кетті самолет былай. Сол тербелді, тербелгеннен кейін өзі біраз енді көтерілді ма көтерілмеді оны жақсы түсіне алмай қалдым. Негізі көтеріліп бір жерге тиіп бара жатқан сияқты сезіндім. И сосын жаңағы сәл көтерілгендей болды да сол жерге жаңағы қадалды. Есімді жисам жаңағы топырақ аузыма толып қалыпты, топырақты былай түкірдім, есімді жидым. Сосын тез тұрғым келді, бірақ тұра алмадым да, ремен бар екен есіме қайтадан келді да самолетте болған. Ремен шештім, тұрдым. Уже тұрған кезде мен сыртта тұрмын да, мен 10-шы рядта тұрдым да, негізі сыртта қалған, сол сынған бөлігінде ашықта қалған ғой. Сосын қалып жатсам ешкім жоқ та адамдар. Бірінші болып шықтым да самолеттен, сосын тез қасымда жылап, әйелім жылап жатқан естідім, әйелім шығардым. Сосын мен 5 айлық қызым болды, асылым деген. Сосын асылымды іздедім. Аяғым астында жатыр екен, киімнен таныдым, көтеріп алдым, бірақ ол жансыз жатқан сияқты сезінді. Сосын өліп қалды деп ойладым да, әйеліме көрсетпегенде теріс қарап ұстағанда ол жылады. Сол кезде бір екі жігіт келді да, көрші үйден келді жүгіріп. Ана үйге барайық деді, сосын әйелімді сол бір жігіт бір жағын көтерді, мен сынған аяғын көтердім. Қызымды сол біреу жүгіріп алып кетті ары қарай.
Қазіргі уақытта дәрігерлердің айтуынша Ақболаттың жағдайы жақсы, ол ұсақ жарақаттар алған, аяғы сынған, бірақ жағдайы жақсы. Дәрігерлердің айтуынша қазір сол жансақтау бөлімінде жатқан екі науқастан басқа бөлімшілердегі үш науқас жақын күндері ауруханадан шығарылады деп жоспарлап отыр. Олардың жағдайы жақсы. Мендегі бар ақпарат әзірге осы. Тағы да айта кетейік, дәл қазір Алматы көпсалалы клиникалық ауруханасында брифинг өтуде. Ал Ақболатқа келсек, Ақболат Астана қаласының тұрғыны, Алматы қаласына отбасымен бірге қыдырып келген, қайтар жолда осындай апатқа ұшыраған, бірақ оның жағдайы әзірге жақсы. Мендегі бар ақпарат осы. Студия, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Гүлжан. Дәл қазір зардап шеккендердің жағдайы турасында Алматыдан тікелей байланысқа шығып ақпарат таратқан әріптесім Гүлжан Айнабекова. Ұшақ апатынан алынған жарақаттардың ең күрделісі омыртқаның зақымдануы болды. Дәл осындай жағдай бірнеше адамнан анықталған. Сәйкесінше барлығына жоғары технологиялы операция жасалды. Бұл жөнінде ұлттық нейрохирургия орталығының басқарма төрағасы Серік Ақшолақов мәлімдеді. Ол жоғары дәрежелі маман Нұрлан Батпеновпен бірге шұғыл Алматыға аттанған болады. Нейроорталық басшысының айтуынша қазір науқастардың жағдайы әртүрлі. Ең бастысы бәрі есін жинаған. Провели здесь несколько операций. Мойын және бел омыртқаларынан жарақат алғандарға шұғыл күрделі операциялар жасалды. Енді зардап шеккендердің жағдайын толықтай тұрақтандыру жүзеге асып жатыр. Жағдайы ауыр жандардың бәрі есін жиды. Операциялар аяқталды. Біз сәтті нәтижеге қол жеткіземіз деп үміттенемін. 12 адамның басым бөлігі оқиға орнында жан тапсырған. Бір адам Алматы әуежайына жеткізілгеннен кейін қайтыс болса, тағы бірі ауруханада көз жұмды. Апат құрбандарының аты жөндері белгілі. Жолаушылардың бірі Елордаға қызмет бабымен жолға шықса, екіншісі жаңа жыл мерекесін бас қалада қарсы алмақшы болған. Өкінішті, сапарлап шыққан 12 адамның ғұмыры орта жолда үзілді. Оларды жақындары асыға күтіп отырған еді. Ұшақ апатынан қаза тапқандардың ішінде генералдар кеңесінің төрағасы Рүстем Қайдаров бар. Рүстем Есімханұлы 1940 жылы Шығыс Қазақстан облысында дүниеге келген. Бар ғұмырын құқық қорғау саласына арнаған генерал-майор 20-дан астам ғылыми мақаланың авторы. Кеңес одағы кезінде сыбайлас жемқорлықпен күрес аймақ аралық басқармасының басшысы болса, тәуелсіздік жылдары құқық тәртібі мен заңнамалық қамтамасыз ету мәселелері жөніндегі халықаралық және үкіметтік комиссиялардың мүшесі болды. Әріптестері қайғырып, көңіл айтып жатыр. Ол біздің арамыздағы ең белсендісі, өте әділ болатын. Ол бізге үлкен ағамыз сияқты еді. Ол әлі күнге дейін қызметтен қол үзбей, барлық іске белсене араласып жүретін. Генерал Нұрмағамбетовтің есімін есте қалдыру үшін көп жұмыс атқарды. Оның ескерткішін ашуға мұрындық болды. Дана Круглова, Информбюро ақпараттық порталының шығарушы редакторы, әріптесіміз. Жаңа жыл мерекесін Елордада тұратын ата-анасымен бірге қарсы алмақ болып, осы шаққа отырған. Әттең, небәрі 35 жасында көз жұм. Әріптестер мен достары Дананың қазасына әлі сене алар емес. Мен Дананы көптен танимын. 2003 жылдан бері білем. Бірге қызмет жасадық, әріптес болдық. Ол аудандық деңгейдегі басылымда ұсақ тұрмыстық мәселелер туралы жазып жүргісі келмейтін. Ол одан да биікке ұмтылды. Түрлі шараларға қатысып, әркез өзінің кәсіби біліктілігін дамытып жүретін. Кейін Алматыға кетіп, сол жақта біраз жетістікке жеткен еді. Қаза тапқандардың алғашқы тізімі жарияланған кезде Марат Мұратбаевтың да аты жөні болды. Ол апатқа ұшыраған ұшақ экипажының командирі еді. 58 жастағы капитан бұған дейін басқа да әуе компанияларында қызмет еткен. Қалың елдің қабырғасын қайыстырған ұшақ апатынан аман қалғандар болса, әлі өз-өздеріне келе алмай есеңгіреп жүр. Олардың бірі ұйықтап қалып ұшақтан кешіксе, ал енді бірі әуе көлігінің ішінде бола тұра дін аман. Бір ажалдан аман қалған жандардың арасында 4 айлық сәби де бар.
Ұшақтағы ең кішкентай жолаушы мына 4 айлық сәби. Құтқарушылардың оны құшағына басып, көлікке алып бара жатқаны бүгін әлеуметтік желіде үлкен тебіреніс туғызды. Әйтеуір аман екен. Бір ажалдан қалғандардың тағы бірі алматылық кәсіпкер Аслан Назаралиев. Ол Нұрсұлтанға бір күндік жұмыс сапарымен жолға шыққан. Ұшақ орнынан қозғалған соң бір минуттан кейін-ақ тірілдеп шайқала бастапты. Соған қарамастан ұшақ жылдамдығын күшейте берген. Оның көз алдында 14-ші қатар опырылып түскен. Ал Асланның өзі 15-ші қатарда отырған. Бұл көріністі елестетудің өзі қиын. Бір уақытта қатты сіркілдеп, дірілдеп самолеттің менше контроль жоғалтқан сияқты пилоттар. Сол кезде мен соткамды қалтама салып, телефонымда берімді қатты тартып, қат құлайға дайындалдым, шыны керек. Бір ғана ойыма келген сол балашағам не істейді деген ой келді. Өйткені қатты соған уайымдадым. Екі қызым бар, келіншегім бар. Сол ортар қатты уайымдап, бірақ өзімді жинақы ұстай бастадым. Өйткені құлайтынын уже сездім. Өйткені соны көтеріп бас осын барып, төмен қарай иіліп, жерге қарай құлады ғой самолет. Мен сол кезде ең соңғы көргенім, алдындағы 14-ші қатарда отырған кісі, сол жақта отырған кісінің бәрін басып қалды. Мен 15 қатарда отырдым. Енді удар қатты болды, мен жаңа құлағымда наушник, көзімде очки бәрі ұшып кетті, оны қаяққа шығып кеттім, оның бәрі. Елордалық Асхат Өтепов те Басшахарға дәл бүгін Бек Эйр ұшағымен жету керек еді. Алайда ол өмірінде бірінші рет ұйықтап қалып, рейстен кешіккен. Әдетте жиі ұшатын Асхат бұған дейін ешқашан ұшақтан қалып көрмеген екен. Біз қоңырау шалғанда Асхаттың өзімен тілдесе алмадық, есесіне зайыбы болған жайды баяндап берді. Ол енді көбінесе командировка көп барады, осындай жағдай бірінші рет ұйықтап қалғанда таңертеңгі рейске. Содан өтіп, сосын сол қызым садиктен алып келдім, сол маған өзі соқты, сол кезде ұйықтап қалды, деймін жап-жаңа болса самолет құлап түсті деп, бошылса деп сразу сөйтіп соққан. Мен сол тұрған бойда тұрып, сол жерде далада келдім едім ғой. Не күлерім, не жыларым білмеймін, әйтеуір сол неде әйтеуір есімді жиып кішкенеге келдім. Қайттан келген соң соқтым, сөйлестім, көрдім видеомен. Иә, шүкір етіп жатырмын деп, білмеймін жылайын десем де қалай етеді, ол бір жағынан қуаныш қой. Аман қалғандар үшін бұл күннің біразға дейін естерінде қалары сөзсіз. Бұл оқиға ешкімнің ештеңеден сақтандырылмағанын тағы бір еске салғандай. Айнұр Қуатқызы, Хабар 24. Алматы маңындағы әуе апатынан қаза тапқандардың отбасылары мен жақындарына хабар агенттігі арнасының ұжымының атынан қайғырып көңіл айтамыз. Жарақаттанғандар дін аман отбасыларына тезірек жетсін деген тілек білдіреміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.